жұмысқа кетіп бара жатқан, кәдімгі қара жұмысқа кетіп бара жатқан Ойбек Жураев Жизақтың жампозы сол кезде Толқын Қылышев тоқтатып оны сен кел бағыңды сына көр деген еді. Шахабадин Заировтан үстем түсті бұл салмақта, сөйтіп әлем чемпионатына келді. Қаншама төгілген тер міне ақталды десек те болады. Ойбек Жураев үшін әлем чемпионатының күміс жүлдегері, күміс жүлдесі екінің біріне бұйыра бермейді. Ал мен Махмудқа расында ризам. Уәде берді және уәдесінде тұрды. Махмуд Сабырхан біздің батырымыз, сонымен 54 келі салмақ қарсыласын айқын үстемдікпен қарсыласын ойсырай жеңген Махмуд Сабырхан. Міне екінші әлем чемпионаты, алтын бар, бәрекелді Махмуд. Қазақ елі, Қазақстан жұрты саған риза. Бізде саған рахметімізді айтқымыз келеді. Және Махмуд Сабырханның құрметіне Ташкент төрінде Құму Арена стадионында Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны шырқалады. Ladies and gentlemen, please stand up for the national anthem of Kazakhstan. Немене кешеде естігеймін. Кешеде киімді қысқартып тастады да, біздікілер ана хормен айғайлап доказ өздері айтып шықты. Қазір де сөйтіп отыр. Чемпион мира Ойбек Жураев, серебро, Межлани Петя и Дмитрий Двали. Бронзовые награды в категории до 54 килограмм. Получает чемпионский пояс и золотую медаль президент Казахстанской Федерации бокса Денис Ракишин. Одним из первых поздравляет нашего боксера с завоеванием золота чемпионата мира в столице Узбекистана в Ташкенте. Памятное фото, это уже